Сәлем, сәлем. Құрметті оқушылар, менің аты жөнім Нұрғазы Махмұтұлы, мен физика пәнінің мұғалімімін. Біздің бүгінгі қарастыратын сабағымыздың тақырыптары бұл оптика және де кванттық физика. Нақтырақ айтсам, осы екі бөлім бойынша ұбт есептерін шығару. Мен қазір барлығы 6 нұсқа алып отырмын. ұбт 2017-ден 2 нұсқа, ұбт 2018 1 нұсқа, ұбт 2019 1 нұсқа және де қаңтарда кездескен ұбт 2020-дан 2 нұсқа алдым. Так, сабағымызды бастай берсек болады. Сабақтың ұзақтығы ары кетсе бір 40-50 минутқа созылады. Одан кейін біз Skype арқылы Арнұрайға хабарласатын боламыз. Давайте бастайық. ұбт 2017 бұл бірінші нұсқасы. Мінекей 9-ші нөмірі. Су бетіне төгілген бензиннің түске боялуы. Бұл құбылыс бізде мысалға сабын көпіршіктерінің неше түрлі түске боялуына өте қатты ұқсайды. Сәйкесінше бұл түске боялуы бұл жарықтың әсерінен болатыны белгілі. Ал демек бұл жарыққа қатысты болатындықтан бұл толқындық оптиканың есебі болып тұр екен. Соның ішіндегі бұл құбылысымыз бізде интерференция. Бұл мінекей А нұсқасында тұр. Жаттап аламыз, иә. Сабын көпіршіктердің боялуы, су бетіне төгілген бензиннің түске боялуы бұл интерференция құбылысы. Келесі 20-шы есеп ретінде келген екен. Уранның 235 изотопының бір атомы екі жаршыға бөлінгенде 208 мэв энергия бөлінеді. 1 грамм уран бөлінгенде шығатын энергияға тең энергия алу үшін қажетті керосиннің мөлшерін табыңыз дейді. Есеп өте қызық. Бұл бізде ядролық физикаға байланысты берілген есеп. Мінекей энергияның өлшем бөлігі мұнда бізде мэв болып тұр екен. Біз оны істейміз, қазір джоульге келтіріп алуымыз қажет. Енді қарайық. Бізде арнайы АЭС деген ұғымды білесіңдер ма? АЭС деген. Бұл бізде атом электростанциясы. Яғни бұл электроэнергиясын алатын ең тиімді жолдардың бірі. Яғни бұл бізде уран изотопының істейді ядросын екіге бөліп, өте үлкен көлемдегі энергия алады. Сол арқылы бізде суды жылытады дағыны, ол суды жылытып не істейді? Оны бізде электроэнергиясына айналдырады екен. Енді қараймыз. Бізде уранымыз да 1 грамм дейді. Массасы 1 грамм уран. 1 грамм уран. Қанша көлемдегі керосинмен бірдей деп тұр. Яғни энергиясы бірдей деп тұр. Бізде энергия алу уранды не істейміз? Уранның ядросын жарамыз. Ал керосинді біз от ретінде жағамыз кәдімгі. Демек не қамен уран деп қояйын қазір. Уран деп қоямын. Онда мен не деп қоямын? Керосин деп қоямын. Керосин деп қояйық. Енді екеуін салыстырайық. Уран арқылы бізге алатын энергиямызды біз Е деп қоямыз, жалпы энергиямыз. Ол бізге неге тең болады? Жылу мөлшеріне тең болады. Сәйкесінше айттым, иә, энергия арқылы біз жылу мөлшерін аламыз. Ал оны бізге қалай алады? Оны бізге алады. Мінекей беріліп тұр, что бір атомын екіге бөлген кезде 208 мэв энергия бөлінеді дейді. Демек біз мынау 208 дегенде E1 деп алатын болсақ, E1 дейтін болсақ, демек жалпы 1 грамм уранды алу үшін біз не істейміз? Осы атомдар санын көбейтеміз 1 энергияға. Сол кезде бізде жалпы энергия шығады. Ал енді керосин арқылы жылу мөлшерін қалай аламыз? Ол бізде Q тең болады, жай ғана Q көбейтілген M болады, иә. Мұндағы M деген бізде не? Керосиннің массасы. Енді қарайық. Бізге осы M керосин табу керек. Қаншаға тең дейді. Енді қарайық. Бізде жылу мөлшеріміз N-ге деп айтты. Мұндағы N дегеніміз не дедім? Атомдар саны дедім. Атомдар санының формуласы қандай еді? N тең болады бізде. M бөлінген M көбейтілген NA еді. Сонда қараңдар. Q тең болады бізде. M бөлінген M көбейтілген NA көбейтілген E1. Бұл не бізде? Уранмен алатын жылу мөлшерінің формуласы. Демек, не істейміз біз? Екеуін теңестіруіміз қажет. Сәйкесінше мінекей тең, екеуіне тең энергия алу керек деп тұр. Демек, Q уран тең болады, Q керосин. Сонда бізде M уран бөлінген M көбейтілген NA көбейтілген E1 тең болады бізде. Q көбейтілген
M керосин. Сонда осы жерден біз не істейміз? Керосиннің массасын табамыз. Яғни M керосин тең болады бізде. M уран көбейтілген Na көбейтілген E1 бөлінген мольдік масса уранның көбейтілген Q бұл керосиннің жану жылуы. И болды орындарына қоя саламыз. Бізде уранның массасы 1 граммға тең. Ол бізде 10-ның минус 3 дәрежесі. Көбейтілген Na бізде 6-10-ның 23 дәрежесі. E1 бізде 208 МФ деп тұр. Енді қарайық. Осыны мен жоғарыға сразу келтіріп алайын. Мінекей E1 тең болады 208 МФ деп тұр. Ол тең болады 208 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі. Электрон вольт болады, иә? Себебі бізде мега 10-ның 6 дәрежесі. Енді қараймыз, бізге беріп қойған, что 1 электрон вольт бізге тең болады 1.6 10-ның минус 19 дәрежесі. Демек, не істейміз? 208-ді көбейтеміз 1.6 10-ның минус 19 дәрежесі джоульға. Мінекей, бізде 208 мегте осыншама джоуль бар екен. Енді сол орнына қойып көрейік. Мінекей, 208 көбейтілген 1.6 10-ның айтпақшымда 6 дәреже бар. Не болады? Сонымен бізде 19 емес, мынау 13 дәреже болып қалады. Минус 13 дәреже. Бөлінген M деген бізде берілген. Бұл уран 235 дейтін болса, бұл неге тең болады? Значит, бізде 235 10-ның минус 3 дәрежесі грамм килограмм бөлінген мольға тең болады. Енді бұны көбейтеміз біз Q дейді. Q деген бізде бұл меншікті жану жылуы. Оның мәні бізде 4.3 10-ның 7 дәрежесі джоуль бөлінген килограмм дейді. И болды, жазып алдық. Енді не істейміз? Есептейміз енді, давайте. Біз қазір 208-ді 6-ға көбейтейік. 208 көбейтілген 6. Бізде 1248 шығады. Оны көбейтеміз біз 1.6-ға. Бізде шығады 2000. Сонда үстінде ана 3-ін көбейтіп едім, менде 2000 шықты. 2000-ді не істеймін? Бөлемін 235-ге. Менде 8.49 шығады екен. Оны бөлем мен 4.10-нан 3-ке менде шығады жуықтап алғанда 2 деген сан. Көбейтілген 10-ның дәрежесін көрегенде 23 мұнда бізде минус пен минус қысқарып кетсін. Астындағы 7 үстіне минус болып барады. Демек минус 20 болып қалады дағына плюс 23. Яғни бізде шығады 23 минус 20 бізде 3 дәреже қалады. Килограмм. Бұл бізде 2000 килограмм деген сөз, иә? Немесе бұл 2 тонна. Демек, 1 грамм уранның күшінде бізде 2 тонна керосин бар екен. Келесі есебіміз. Нөмірі 21-ші есеп. Ядролық реакторда жылу тасығыштар қатарына жататын материалдарды көрсетіңіз. Мінекей айтып тұр. Жылу тасығыштар дейді. Яғни реактордың ішінде не істеу керек? Жылуды алып жүру керек. Бөлінген уранмен бөлінген жылуды не істеу керек? Ұстап алып барып жүр керек. Бұл бізде сұйық болады, немесе газ болатыны белгілі. Нақтырақ айтсақ, сұйық, бұл бізде мінекей су буы, натрийдің сұйығы, одан кейінде бізде ауыр су. Мынау бізде бумен не болып тұр? Кәдімгі сұйық заттар болып тұр. Қалғанда бор, қорғасын, графит, кадмий, бұлар не бізде қатты заттар. Ал көмірдегі бізде жылу тасығышқа жарамсыз болып табылатын газдың түрі. Бұны осы үш жауапты белгілеп қоямыз тестте кезде. Келесі 30-шы есебіміз. Энергиясы 3000 кельвин температурадағы бір атомды идеал газдың орташа кинетикалық энергиясына тең фотонның толқын ұзындығын табыңыз дейді. Бұл бізде фотонның энергиясына байланысты берілген екен. Фотонның энергиясы қандай бізде? HC бөлінген лямбда. Лямбда. Бұл бізде тең болады. Кинетикалық энергияның формуласы қандай еді бізде? 3 қаты бөлінген 2 еді. Біз бұны молекулалық физикада өткен болатынбыз. Енді не істейміз? Осы жерден біз лямбдан таба саламыз. Лямбда тең болады бізде 2 HC бөлінген 3 КТ. И орнына қояйық. Лямбда тең болады 2 көбейтілген 6.63 10-ның минус 34 дәрежесі көбейтілген 3 10-ның 8 дәрежесі бөлінген бізде К-ның мәні. Так, 3 көбейтілген К бізде 1.38, 10-ның минус 23 дәрежесі, температура бізде 3000 кельвин. Енді қарайық, мұнда бізде 3 пен 3 қысқарып кетеді. 6.63 дейді. Мұнда былай істейік, 3000 дегеннің қасындағы 3 нөлді біз 10-ның 3 дәрежесі деп алайық. Сол кезде 6.63 бөлінген 3
bizde 2,21 kalada. 2,21'de biz kubetemiz hazır 2'ye. Bizde 4,42 şıkat, onu biz bölemiz 1,38'ye. Bizde şıkatın şama 3,10'dan 2 kubetilgen 10'nın derecesini karayık. Tak, üstünde minus 26, aslında minus 20. Demek bizde minus 6 derece kalak. Bu 3,2 mikrometre degen söz. Mineki A cevabında tır. Jene de bu G cevabında tır eken. Kandaya esepkere kışkine kürdeldirik. Esepte uyanın. Kelesi esepimiz. Kelesi nuskamız. Osmen mineki 4 esep olgan eken. Bu optika men kvantik fizika boyunca kelen esepker. 2017 UBT 2-ші нұсқасы. Ақ жарықтың спектрдегі түстердің ішіндегі ең аз ұзындығы. Толқын ұзындығы ең аз, иә. Бізде жалпы көрінетін жарық бар. Ақ жарықтың түсі бізде жетеу. Бұл бізде дисперсия құбылысы оптиканың ішіндегі. Қызыл, сары, жасыл деп кетеді, соңында бізде күлгін деп тұрады. Күлгін деп тұрады. Толқын ұзындығы ең аз түс бұл бізде күлгін түс, яғни бұның жауабы Д нұсқасында тұр. Толқын ұзындығы бізде лямбада күлгіндікі 760 нанометр болады жуықта болғанда. Ал қызыл түстікі ше, қызыл түстікі бізде 300, жоқ, кешінші айттым мен. Ал бізде 380 нанометр күлгін түстікі. Қызыл түстікі бізде 760 нанометрді құрайды. Сәйкесінше ең үлкен толқын ұзындығы бұл бізде қызыл түсте, ал ең кішкене толқын ұзындық бұл бізде күлгін түсте болып табылады екен. Мінекей. Келесі есебіміз нөмірі 13. Нәрсе жинағыш линзаға дейінгі қашықтығы 4 метр. Ал линзадан нәрсеге дейінгі қашықтық 1 метр болатын болса, линзаның фокус аралығын тап. Нәрсе мен линза. Бұл бізде D, иә? 4 метрге тең. Так, линза мен кескін дей ма? Линзамен кескін бұл бізде кішкентай 1 метрге тең дейді. Менен сұрап тұр, фокус аралығын тап дейді. Сонымен фокус аралығы тең болады. Немесе 1 бөлінген F осыдан шығады, 1 бөлінген F тең болады, 1 бөлінген D қосылған 1 бөлінген кішкентай F. Осы жерде біз сразу фокус табатын болсақ, ортақ бөлім беріп табамыз. Ортақ бөлімізде үстіне шығады, себебі мында 1 бөлінген деп тұр. F көбейтілген D бөлінген F қосылған D. Бізде шығатын шама 4 көбейтілген 1 бөлінген 5 бұл 0,8 метр. Немесе бұл 80 сантиметр мінекі Е нұсқасында тұр екен. Так, келесі есебімізді қарайық. Келесі бізде 14-ші есеп. Протонның нейтронға айналу ыдырау реакциясы төмендегідей. Бұл қандай реакция дейді? Енді бұл көрініп тұр, что мында бізде Е плюс деген. Е деген бізде электрон. Негізі электрон бізде қандай шама? Заряды қандай еді? Оның теріс заряды болған, иә? Ал мында бізде плюс деп тұр. Демек, бұл бізде электронның антибөлшегі, бұның аты бізде позитрон. Позитронның себебі бізде таңбасы 10 болады. Сонда бұл бізде не болып табылады? Бұл бізде позитронды бета ыдырау болып табылады. Мінекей А жауабында тұр екен. Жаттап аламыз. Протонның нейтронға өзінен айналу реакциясы бұл позитронды бета ыдырау, ал кесінші сұрап қалуы мүмкін, что нейтронның протонға дейтін болса, жауап береміз бұл электронды бета ыдырау деп. Келесі есеп, 20-шы есеп кепті. Толқын ұзындығы лямбда 0,44 микрометр. Жарық вакуумнен белгілі бір ортаға өткенде, энергиясы 8,10-19 дәрежесі жоул болып дейді. Осы ортаның салыстырмалы сыну күзгішіне кетейін. Бізден N-ді сұрап тұр. N тең болады. Яғни N ортая, бұл N орта тең болады. Лямбда вакуум бөлінген лямбда орта. Енді бізде не берілген? Бізде қазір лямбда вакуум берілген. Мінекей, лямбда вакуум. Бұл бізде 0,44 микрометрге тең. Бізде қазір не жоқ? Бізде қазір лямбда орта жоқ. Ал лямбда ортаны табу үшін бізге мінекей энергияны беріп қойыпты. Ал энергияның формуласы қандай еді? Е тең болады hc бөлінген лямбда. Осы жерден біз қазір лямбданы табамыз. Бұл бізде орта.
Демек, лямбда орта тең болады. HC бөлінген E. HC бізде 6,6 көбейтілген 3 бізде 19,89 жаттап аламыз бұны сразу ойлап көбейтінсін. C бізде дәреже 8 ғана -4 демек болады -26. Бөлінген энергиясы бізде 8,10-ның -19 дәрежесі. Ал енді бөліп көрейік. 19,89 бөлінген 8. Bizde şıkkı 2,48 10'nın 19 üstüne plus top barattağını ne buladı? Derecemiz minus 7 bulat. Bu bizde metr. Nemese bu 0,248 10'nın minus 6 derecesi. Yani bu mikrometr boladı. Sonda n teng buladı. N orta teng buladı. Лямбда вакуум бөлінген лямбда орта деп біз айтқан болатынбыз. 0,144 микрометрді бөлеміз қаншаға? 0,248 микрометрге. И бізде шығатын шамамыз қандай? Бізде шығатын шамамыз 1 бүтін деген шығады. Мында 1,44 емес 77 болады. 1,77 ның өзі иә, бұл бізде мінекей А нұсқасында тұр екен, белгілеп қойсақ болады. Келесі 30-шы есеп ретінде келді. Энергиясы 2,1 электрон вольт. Фотон цезий бетіне келіп түседі. Цезий бетінен ұшып шығатын электрондардың кинетикалық энергиясы 3 есе арттыру үшін қажетті фотон энергиясының өзгерісі дейді. Енді қараймыз. Бізде бұл фотоэффект құбылысы. Яғни біз қатты затты мінекей цезийден істейміз, фотонмен атқылаймыз, сол кезде не істейді, бізде электрондар бөлініп шығады екен. Мінекей бізде энергиясы берілген E1 деп қояйық. 2,1 электрон вольтқа тең. Одан кейін осы электрондардың біз кинетикалық энергиясын электрогөрісі арқылы 3 есе арттыратын болсақ, ендеше бұған не керек, бізге қанша энергия керек? E2. Қанша? Бізден сұрап тұр қазір дельта энергия, яғни бізден сұрап тұр дельта E, ол E2 алынған E1. Мінекей. Осы қаншаға тең дейді. Бізде қазір E2 жоқ, біз қазір E2-ні тауып алайық. Сонымен бұл фотоэффект құбылысы деп айттым. Эйнштейннің теңдеуі E тең болады. HC бөл, так, шығу жұмысы қосылған E2. Мұнда біз қазір индекс қояйық, мынаған E1 болсын. Ал бізде ЕК1 болсын. Астына біз несеміз Е2 тең болады шығу жұмысы қосылған ЕК2 деп қояйық. Мінекей жүйе құрып аламыз. Енді несеміз? Енді бұл жерде бізде шығу жұмыс тұрақты екенін біз ұмытпайық. Шығу жұмыс дегеніміз бізде қызыл шекара болады. Сәйкесінше қызыл шекара дегеніміз не бұл? Максимум толқын ұзындығы мен минимум жиілік. Демек ол бізде өзгеріссіз болады. Именно цезий үшін. Енді қарайық. Бізде айтады, что кинетикалық энергиясын 3 есе арттыру үшін дейді. Демек, бізде 2-2-міз неге тең болады? Ол 3-2-1-ге тең болады. Жазам мұнда сонда. 3-2-1 деп қояйық. Енді қазір осы жерден біз не істеу керек? Біз 2-ны қысқартып жіберуіміз керек. Ол үшін мен шығу жұмысын мында минус қылып жіберемін. Мына менде E1 минус A шығу тең болады 2-ға. E2 минус A шығу тең болады 3-2-ға. Бір-біріне бөлемін. Сол кезде менде E1 минус A шығу бөлінген E2 минус A шығу тең болады 3:1-ге. Ары қарай пропорция қарама-қарсыларын көбейтіп жіберейік. Сол кезде бізде не болады? Сол кезде бізде 3E1 минус 3A шығу тең E2 минус A шығу. Сонда E2 тең болады менде 3E1 минус 2A шығу. Сонда E2 тең болады. E2 тең болады. 3 көбейтілген 2,1 минус 2 көбейтілген мінекей шығу жұмыс тұрақты деп айттым. Бұл 1,9-ға тең. 1,9. Бізде шығатын шама 3 көбейтілген 2,1 бізде 6,3 минус 19-ды 2 көбейтсек 38-е 3,8. Бізде шығатын шама бұл 2,5 электрон вольт. Сонда қарайық. E1 бізде 2,1 болды,
Y yıkı bizde ne oldu? 2 bütün 5 oldu. Sonda delta y'ne geçemizde delta y için oladı. 2 bütün 5 alınan 2 bütün 1. Bizde şıkadı 0 bütün 10'dan 4. 0 bütün 10'dan 4 elektron volt. Mineki bu bizde cevabında tur, C cevabında. Şimdi ben karap tırım, tağı da joule degen cevaplar tır ekken. Biz demek ne istiyemiz? 0.4'te keltirmemiz gerek joule'a. Ol için ne istiyemiz? Ol için biz bunu kubetemiz 1.6 onun minus 19 derecesine. Bizde şıkatın şama 0.64 onun minus 19 derecesi joule. Esepten cevap mineki H nuskasında tır ekken. Вот, осылайша бір есеміз шықты. Бұл оңай есеміз тоже. Мінекі көріп тұрғанымызда 2017 квантық физика оптика есептері күрделі екен. Ц деген есептері бар. Келесі. 2018 ОБТ. Үшінші нұсқа бұл. Алюминий 13-27 атомының құрамын табыңыз дейді. X деген элемент берілсін. Астындағы Z, үстіндегі бізде A. A деген бізде нуклон саны. Нуклон саны. Z деген бізде реттік номер. Енді Z саны бізде тең болады екен протон мен электрон санына. Бұл тойы заряд деген сөзе. Сонда алюминийдің құрамында бізде 13 протон, 13 электрон бар. Ал нейтрон саны деген біз не ол? Бізде нау А деген айттым ғой нуклон деп. Нуклон деген бізде нейтрон мен протонның қосындысы. Демек нейтрон тең болады бізде А минус П. Ал П деген біз не ол? Зерке тең. Сәйкесінше біз не істейміз? 27-ден 13-ті алып тастаймыз. Бізде қалады 14. Сонда 13 протон, 13 электрон, 14 нейтрон деген мінекей Е нұсқасында тұр екен. Келесі. Так, келесі бізде 20. 9-ші есеп, так 19-ші есеп ретінде келеткен. Алматы телеминарасының биіктігі 376.125 метр, көлеңкесінің ұзындығы 430 метр алып, оны осы кезде бойы 1.5 адам көлеңкесінің ұзындығын тапты. Мынау бізде Алматы телеминарасы болсын, мынау оның көлеңкесі болсын. Мынау бізде 376.25. Амынау бізде көлеңкесі қанша? 430, яғни өзінен ұзын. Енді осы жерде бізде адам тұрсын дейтін ол. Адам тұрсын, оның көлеңкесі болады. Бұл қаншаға тең дейді ма? Бізде адамның бойы 1.5 болатын болса, X қаншаға тең дейді. Мінекей жарық бізде білеміз түзу сызықты екенін. Демек бұл бізде пропорция. Қандай пропорция? Ұқсас үш бұрыштардың пропорциясы. Мынау бізде А болса, мынау Б болса, мынау С болса, мынау Д болса. A бөлінген B, тең болады, C бөлінген D-ға. Орнына қоямыз, 3.76.25, так, 376.25 бөлінген 430, тең болады, 1.55 бөлінген X. X тең болады, мұнда жазайын, X тең болады, пропорция. 430 көбейтілген 1.55 бөлінген бөлінген 376.25. Бізде шығатын шама бірден сәл ғана үлкен. Бұл мінекей 1.77 метр. С нұсқасында тұр, белгілеп қойсақ болатын. Тестті келетін болса. Так, келесі нөмір 25-ші есеп ретінде келеді екен. Түсу бұрысы 20 болса шағылу бұрышы қаншаға тең дейді. Мінекей түскен сәуле альфа. Шалған сәуле. Арасындағы бұрыш бірдей мәнге ие болады. Немесе бета деп алатын болсақ, альфа тең болады. Бізде бетаға деген қағида бар. Бұл есептің жауабы F болып табылады. Келесі 30-ші есебіміз. Жиілігі 6-10-ның 14 дәрежесі герц фотонның импульсін тап дейді. Импульс дегеніміз бұл энергияның жылдамдыққа қатынасы. Ал энергия деген бізде H nu бөлінген C. Орындарына қойсақ жеткілікті. 6.63/10-34 дәрежесі көбейтілген 6.10-14 дәрежесі бөлінген 3.10-8 дәрежесі.
6 мен 3 бізде қысқарып 2 болады. 2 көбейтілген 6 бүтін 100-ден 63 бізде болады. Так, 13 бүтін 10-дан 3. Көбейтілген 10-ның дәреже минус 20. Астында сегізіне плюс ұпыратты. Минус 28 дәрежесі килограмм метр секунд болады. Есептің жауабы С нұсқасында тұр. Так, оңай есеп, ле, импульстың формуласы жағына. Мінекі 2018-дің ұбытысы оңай болған екен, ошын емес көріп тұрмыз. Чем 2017-ге қарағанда. Енді келесі қарайық, 2019-дің ұбытысын қарайық. Бұл 4-ші нұсқамыз. Күмістің атомының құрамын тапты. Жаттап алдық, е? Что астындағы мінекі 47 бізде. Бұл протон мен 47 электрон саны. Ал не істейміз? Нейтрон саны табу үшін 108-ден алып тастаймыз біз 47-ні. Бізде қалады 61 нейтрон. Демек есептің жауабы Е нұсқасында тұр. Келесі 19-шы есеп берілген фокус қарайынсы. Бұл оптиканың есебі. Фокус аралығы 12 сантиметрге тең. Жинағыш линза шамының 3 есе үлкейген кескінін береді. Шамның кескінге дейінгі қашықтығын табыңыз. Фокус бізде F 12 сантиметр. Бұл 0,12 метрге тең. Линза шамының 3 есе үлкейтілген кескіні. Гамма бізде неге тең? 3-ке тең. Бізден сұрап тұр, шамнан кескінге дейінгі қашықтық. Мұнда бізде шам деп отырған біз дене болып табылатын болса, кескін бізде ол экран болып табылады. Сәйкесінше екеуінің арасында қашықтық бізде F қосылған D. Қаншаға тең дейді. Ал шығарып көрейік. Бізде бұл жүйемен шығатын есеп фокустың формуласы. Бір бөлінген F чем болады? Бір бөлінген F қосылған бір бөлінген D. Ал гамманың формуласы бізде F бөлінген D. Мінекі жүйе қылып алдық. Бізге екеуінің қосындысы керек. Енді не істейміз? Енді орындарына қойып шығара берсек болады. Мінекі гамма бізде 3-ке тең. Осы жерден мен қазір F табатын болсам, F чем болады? 3 көбейтілген D. Сонда. Фокус аралығының формуласындағы кішкентай F-ны мен қоямын, қазір 3 дөме. 1 бөлінген F, тең болады 1 бөлінген 3-ті қосылған 1 бөлінген D. Демек 1 бөлінген F тең болады, ортақ бөлім бізде 3-ті, үстінде бізде 4 болады. Сол кезде D тең болады, бізде 4F бөлінген 3. Сонда да бізде сантиметрді метрге келтірудің керек жоқ, жағына 12 деп ала берсек болады. Сол кезде бізде D тең болады екен, 4 көбейтілген 12 бөлінген 3. Бізде шығады 16 метр. Сонда шамнан линзаға дейінгі қашықтық бізде 16 сантиметр. Сантиметр, демек бізде кішкентай F не болады? Ол 3-ға тең ғой бізде. 16-ны қоятын болсақ, 16 көбейтілген 3 бізде шығады 48 метр. Сонда. F плюс D тең болады екен 48 плюс 16. Бізде шығатын шама бұл бізде 64 сантиметр. D нұсқасында тұр. Так, келесі есебіміз. Так, лупа. Лупа түріндегі линза. Жалпы лупа дегенді білесіңдер. Бұл өте кішкентай шрифттарды жақындатсақ, өте үлкен көрсетеді. Мінекей, бұл бізде түрі пример осындай. Мінекей көріп тұрғанымыздай, бұл бізде дөңес. Екі жағыда. Сонда не болады, бұл бізде қос дөңес деген жауап болу керек. Мінекей А жауабында тұр. Болды. Қалған ешқайсысы болмайды. Тек қана бір жауап. Лупа бұл қос дөңес линза. Келесі 30-шы есеп. Көзге түскен жарықтың толқын ұзындығы 210 нанометр болғанда, тежегіш кернеу 2,7 вольтқа тең дейді. Электрондардың шығу жұмысы қаншаға тең дейді. Фотоэффект құбылысы. Энергия тең болады, бізде қандай еді формуласы? Шығу жұмысы қосылған кинетикалық энергия. Мұндағы бізде Е деп отырған түсу энергиясы фотонның H-сы бөлінгені лямбдаға тең болады.
шығу жұмысы қосылған, ал бізде кинетикалық энергиямыз, бұл бізде кернеуге тәуелді. Оның формуласы E көбейтілген U болады екен. Міне формуласын тауып алдық. Осы жерден біз не істейміз? Қазір шығу жұмысын есептей саламыз. Мінекей шығу жұмысы тең болады екен HC бөлінген лямбда минус E көбейтілген U. Бізде шығатын шама. Так, 6.63 көбейтілген 3 бізде 19.89. Көбейтілген 10-ның минус 26 дәрежесі бөлінген лямбда бізде 210 нанометр. Жастап болады біз оны. 2.1 10-ның минус 7 дәрежесі деп. Минус 1.6 10-ның минус 19 дәрежесі көбейтілген 2.7. Тең. 19.89 бөлінген 2.1. Так, бізде шығатын шама. Бұл 9.47 дейді. Дәрежесі бізде минус 19 болады. Алынған. 1.6-ны біз көбейтеміз 2.7-ге. Бізде 4.32, 10-ның минус 19 дәрежесі шығады. Минус. Не істейміз? 9.47-ден алып тастаймыз біз 4.32-ні. Бізде шығатын шама 5.10-ден 115, көбейтілген 10-ның минус 19 дәрежесі джоуль. Есептің жауабы бұл мінекей 5.18 жи жауабында тұр екен. Және де бұл біз не істейміз? Электронвольтқа келтіреміз. Ол үшін 5.5-ті бөлеміз, 5.15-ті бөлеміз 1.6-ға. Бізде шығады 3.2 электронвольт. Мінекей H нұсқасында тұр екен. Осы екі жауапты белгілеп қойсақ болады. Так, сонымен бізде 2019-дың ұбытысы мінекей осы 4 есеп келеткен бір нұсқасында көріп тұрғанымыздай. Аса бір қатты қиын емес есептер. Астаным көп қиын есептер бізде 19 бен 30 екен, е? Келесі есебіміз, келесі нұсқамыз, то есть. Бізде екі нұсқа қалды. Мінекей 2020 қаңтарда кездескен бұл 5-ші нұсқа. Толқын ұзындығы 300 нанометр ультра күлгін сәулелердің фотонның импульсін тап дейді. Сонымен импульс дегеніміз, айтып кеттік, энергияның жылдамдыққа қатынасы. Энергияның формуласы бізде лямбдаға байланысты қандай еді? HC бөлінген лямбда. Мұнда C мен C бізде қысқартқанда не болады? H бөлінген лямбда. Демек 6.63 10-ның минус 34 дәрежесін бөлеміз. 300 деген бізде 3 10-ның минус 7 дәрежесі. 6.63 бөлінген 3 бізде 2.21. Дәрежесі бізде минус 27 дәреже. Килограмм метр секунд. Д нұсқасында тұр. 19-шы есеп. Жинағыш линзаның көмегімен денеден 0.72 метр қашықтықта 5 есе ұлғайтатын шам кескіні алынса дейді, линзаның фокус аралығын тап дейді. Жинағыш линзадан 0.72 метр қашықтықта. Так, қарайық. Денеден шын кескінге дейін. Кескін мен дене арасы бізде F плюс D деген сөз. Бұл 0.72-ге тең. Одан кейін бізде 5 есе ұлғайтылған кескін, сәйкесінше гамма бізде 5-ке тең. Бізден сұрап тұр қазір фокус аралығын. Мінекей, бізде гамма деген ол білеміз. F бөлінген D-ға тең. Одан кейін бізде F плюс D бар. Бұл 0.72-ге тең. Мінекей жүйе құламыздағы да қазір жеке-жеке тауып алайық F пен D-ны. Үстінен мен қазір кішкентай тауып алатын болсам, бұл бізде 5 көбейтілген D-ға тең. Аналамдағы не істеймін қазір мынараға қоямын. Сол кезде менде 5D қосылған D тең 0.72. Демек 6D тең болады 0.72. D тең болады. Так, 0.12 метр. Сонда. Бізде F неге тең болады екен? 5 көбейтілген 0.12 бұл 0.6 метрге тең болады екен. Мұнда жазылам мен сонда. 1 бөлінген F тең болады. 1 бөлінген D қосылған 1 бөлінген кішкентай.
Сәйкесінше FTM болатын ортақ бөлім береміз. Үстінде бізде көбейтіндісі екеуінің астында қосындысы. Сонда FTM болатын 0,6 көбейтілген 0,12 бөлінген 0,72. Бізде шығатын шама 0,1 метр. Бұл B нұсқасында тұр. Осындай оптиканың есептері бар. Кішкене шатастырады адамды. Яғни бұл жерде біз қазір білуіміз керек, что дене мен кескін арасы 0,72 екенін. Мұнда көп оқушылар қазір қате жіберуі мүмкін, что 0,72 метр дегеніміз, бұл бізде кішкентай D деп алып қояды көбісі. То есть, бұл что линза мен дене арасы 0,72 екен ғой деп ойлайды. Бірақ есептің берілгеніне жақсылап мән беретін болсақ, мына жерден біз F плюс D екенін көруге болады. Келесі есебіміз. Так, 25-ші есеп. Нәрседен линзаға дейінгі қашықтық бізде 4 метр. Ал линзадан кескінге дейінгі қашықтық 1 метр болса, линзаның фокус аралығы мен оптикалық күшін табыңыз дейді. Қарайық, нәрсе мен линза. Бұл бізде D. 4 метр. Линза мен кескін. 1 метр. F және де D-ның тәп. Сонымен D тең болады 1 бөлінген F. Ол тең болады 1 бөлінген F. Қосылған 1 бөлінген F. Сонда 1 бөлінген 1 қосылған 1 бөлінген 4. Бізде шығады 1 плюс 0,25 бұл 1,25 диоптрия. Мінекей бір жауап шықты, бұл F нұсқасында тұр. Келесі фокус дегеніміз не ол? Фокус дегеніміз бізде 1 бөлінген D болады. Сонда 1 бөлінген 1,25 тең болады екен 0,8 метр. Бұл 80 сантиметр және де 0,8 метр. Осы үш жауабы есептің мінекей шешімде тұр екен. Так, келесі. Соңғы 30-шы есеп. Металл беті энергиясы 4 электрон вольт кванттармен жарықтандырылған. Егер электрондардың шығу жұмысы 1,125 электрон вольт болса, ұшып шығатын электрондардың ең үлкен жылдамдығын тапты. Фотоэффект құбылысы энергия тең болады бізде шығу жұмысы қосылған кинетикалық энергия. Сәйкесінше бізден жылдамдық тұрайтын болса, несеміз біз кинетикалық энергия арқылы табамыз. Сонда бізде E кинетикалық тең болады энергия минус шығу жұмысы. Сонда бізде 2 тең болады екен 4 минус 1,125 тең болады. Так, бұл 2,875 болу керек. Қателеспесем. Электрон вольт. Демек бізде кинетикалық энергия бар. Және біз бұны джоульға қазір келдіріп алуымыз керек. Ол үшін істейміз? Осы шыққан санды көбейтеміз 1,6-ға. Бізде шығады 4,6, 10-ның минус 19 дәрежесі джоуль. Энергия бар. Енді энергияның формуласын барлықтарын білесіндер. Энергия тең болады бізде mv квадрат бөлінген 2. Демек, v тең болады 2k бөлінген масса. Түбір астында. Сонда v тең болады екен. Түбір астында 2 көбейтілген 4,6, 10-ның минус 19 дәрежесі. Бөлінген массасы бізде мінекей беріліп тұр. Электронның бұл 9,1, 10-ның минус 31 дәрежесі. Тең болады 4,6-ны біз 2-ге бөлсек бізде 9,2 деген сан шығады. Оны бөлеміз біз 9,1-ге. Бізде почти 1 деген сан шығып тұр. Көбейтілген 10-ның астындағы 31 үстіне не болып барады бізде? Плюс болып барады. Сол кезде бізде 12 дәреже қалады тұр астында. Ал бұл бізде 1 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі шығады. Метр секунд. Есептің жауаптары бізде 1 мегаметр секунд B нұсқасында тұр, 10-ның 6 дәрежесі D нұсқасында тұр. Және де біз болады бұл F нұсқасында, яғни 1000 километр секундына деген сөз. Осымен үш жауап болады екен. Так, келесі. Келесі бізде ОБТ 2020.
6-nji nusqa, eng soňky nusqasy bugünkü sabagymyzdyň tak nömeri 9-njy esep aýtady. Elektron men protonnyň zaryat taňbalary. Elektron bizde teris, proton bizde oň. Jatdap alamyz bunu. Bunda eng nusqasynda tur eken. Bulardyň bizde antibölçekleri bar. Elektronnyň antibölçegi bizde pozitron. Al protonun antibölçeği bizde antiproton. Antiproton. Al bunların taňbalary karama-karşı ya. Pozitron bizde oň, antiproton bizde teris. Kelesi. 19-njy esep. Jynagyş linzanyň kömegi menen deneden 0.72 metr karşılıkta 5 esе ulgaytylgan şyn keskin alınsa, linzanyň tok saralygyny tapýar. Так, бизде f плюс d 0.72-ге тең. Так, бул бизде келген эсеп койтпакчы, э? Гамма бизде 5-ге тең болду. Бизден фокус сурап тур. Я, бул эсепти чыгарганбыз, эсинде. Мынакей f плюс d бизде 0.72, ал f бөлүнгөндө бизде 5-ге тең. Мында бизде f тең болду 5d-га. Мында бизде 6d тең 0.72-ге, d тең болду 0.13-ге. Сонда так 0.13 бит. 0.12 метр. Сонда бізде F тең болады 0.6-ға. Сәйкесінше F тең болады бізде F көбейтілгенде F плюс D. Шығатын шамамыз 0.1 метр. Дәміз қасында тұр. Бұл жоғарда болды. Асықпай шарғаным бар. Бұл жерден қарап аламыз. 25-nji esep. Так, соңғы мынекі екі есебім салған екен. Жинағыш линзадан 40 см, ал экраннан 2 метр қашықтықта тұрған дененің анық кескіні алынған линзаның фокус аралығы мен кескіннен линзаға дейін қашықтықты тап дейді. Так, бізде не берілген? Жинағыш линзадан 40 см, экраннан 2 метр тұрған дененің дейді. Демек, дене мен линза 40 см, бұл бізде D. 0.4 метр. Ал экраннан денеге дейін деп тұр. Бұл экран дегеніміз кескін. Кескін мен дене бізде не болады? D плюс F болады. 2 метрге тең. Бізде қазір сұрап тұр. Фокус аралығы мен фокус аралығын да тап дейді. Содан екінші тап дейді бізге кескіннен линзаға дейін қашықтық. Кішкентай деп сұрап тұр. Мінекей D плюс F бізде 2-ге тең болатын болса, демек F тең болады бізде 2 минус D. Бұл бізде 2 минус 0.4, 1.6 метр шығады. Мінекей бір жауапта тұр, бұл 1.6 метр D нұсқасында. Ары қарай фокустың формуласын білесіңдер. Фокус тең болады бізде F көбейтілген D, F плюс D. 1.6 көбейтілген 0.4 бөлінген 2. 0.4 бөлінген 2 бізде 0.2 шығады. 0.2 көбейтілген 1.6 бізде 0.32 метр. А жауабында тұр. Басқа жоқ, я? Ол 32 сантиметрге тең болады. Онда осы екі жауапты белгілеп қойсақ, жеткілікті. Басқа жауаптар мен көріп тұрғаным жоқ. Так. Келесі 30-жы есебіміз. Егер катодтан ашып шығатын электрондардың ең үлкен жылдамдығы берілетін болса, бізден сұрап тұр, кернеудің мәнін тап дейді. Бұл бізде кинетикалық энергияның екі формуласы ғой, мында бізде. E кинетикалық тең болады бізде mv квадрат бөлінген 2-ге, ол тең болады бізде eu-ға. Демек, ол тең болады бізде mv квадрат бөлінген 2e. 9.1-31 дәрежесі көбейтілген жылдамдығы мінекей 530 км секунд деген сөз. Бұл 530 көбейтілген 530, 10-ның кило бізде 3, квадратпен бізде 6 болады екен. Бөлеміз оны біз 2 көбейтілген 1.6, 10-ның минус 19 дәрежесіне. И бізде шығатын шама қанша? 530 дегеннің 2 нөлін қазір мен аламындағыны, оған 8 дәреже жіберсем болады. Сол кезде мен де не істеймін? 53-ті көбейтемін 53-ке, оны көбейтемін 9.1-ге, оны бөлемін мен 2-ге. Шыққан санды бөлемін 1.6-ға. Менде шығады 8000. Көбейтілген 10-ның дәрежесін қарайық.
Minus 31, plus 8. Bu bizde 23. Aslında 19 üstüne plus bu paratlarına. Bizde kaladı minus 4. Al bu bizde 0.8. Elektron volt deyken. Atak 0.8 volt katin. Eseptin cevabı B'nin sıqasında tır. Neki bir gana cevabız. Так, енді сабақ қалай болды? Ұнады ма сабақ? Сабағымыз есептерін бәрін шығардық. Барлығы бір 25 шақты есеп. Мінекі ең қиын ОБТ, именно оптика мен квант физика ол 2017-те кездескенімізді көріп тұрмыз. Е, мен ойымша сондай. Қалғандары бізде изи болған секілді. Так, 19. Все, мен қазір арнаға хабарласам, Skype арқылы. Сол кісі өзі сіздерге түсіндіреді, е, ары қарай не болатынын. Қазір көрейік, е. Сәлем. Рүстем, Рүстем Нұрғазығай. Так, мен эфирге шыққан сияқтымын. Бәріңе сәлем, оқушылар. Так, егер мен естіліп тұрсам, көрініп тұрсам, әдеттегідей плюс деп жазайық бәріміз. Бүгін себебі менде жаңа камера, мынау жаңа программамен қосып қойып отырмын, чтобы мен компьютермен кіру үшін. Мына жерде даже көзімді шағылыстырып отыр, жарық бар. Сендер ойлап қалмаңдар, неге мынау жарық екен деп. Көзіме түсіп тұр, сәл азайтуға болатын сияқты бұны сәл жарығын. Так, я плюс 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 көрініп тұр ғой. Хорошо, көрініп тұр екен, жақсы естіліп тұр екен, бұл ең бастысы. Мен есімім Арнұр. Бүгін кешегі оған дейінгі күнге қарағанда көбірек оқушы болды. Байқадыңдар сендер. Физиканы, значит, жақсы көріп тұр ғой оқушылар. И біз, кстати, бүгін тағы да бір рет реклама жасадық Инстаграмға. Тіркеліңдер деп бүгінгі марафонға. 300 зат айтам бүгін. Егер осыған дейінгі көріп жүрген оқушылар болса, білесіңдер. Мен немен айналысатынымды, не үшін вообще сабақтың аяғында шығам. Бірінші, мен ОБТ-ға байланысты кеңес айтам. Ал бүгін конкретно не жайлы айтам? Вот бір ай уақыт қалды. Бір айда қалай ОБТ-ға дайындық болады? Сол жайлы айтам. Екінші, біздің курсқа қатысқысы келетін оқушылар бар. Вот соларға біздің курсқа қалай қатысуға болатындығы жайлы айтамын. Және үшінші, сендерге бірінші сыйлық беремін. Біздің нұсқаларды, біздің сайтқа кіріп қалай тапсыруға болады, тегін нұсқаларды. Және ертеңгі марафонға қалай қатысып, ақша тауларына болады. Вот соны айтып беремін. Ну, бүгін бізде жаңа оқушылар бар. Так, кешеден бері келе жатқан оқушы болсаңдар, екі күн қатысқан оқушылар болсаңдар, мына жерге бір деп жазыңдаршы. Жоқ, 2 деп жазыңдар, егер кеше оны ар күні қатысқан оқушылар болсаңдар. Кстати, мынандай бір комментарий болды. Ағай, тезірек айтасыз ба, ертерек бастайсыз ба деді. Бүгін міне ертерек бастадық. Сағат 6-да, осыған дейін 6:40-та бастап жүрдік. Екіншіден, мынаны байқадық. Оқушылардың сұрағы көп. Енді көп мұлжындап сөйлей берген көп ұнатпайды. Оны бәріміз түсінеміз. Сол үшін осы жолы барынша аз сұраққа жауап беремін. Даже жаңа Нұрғазы ағай да көрдіңдер. Резко-резко бәріне өтіп тастадым, ол менің указым болған, көп типа оқушылармен сөйлесе бермейік. Оқушылар мында келеді, чтобы информация алу үшін, вот сол информацияны тез-тез берейік. Сол үшін бүгінде көп сұрақтарына жауап, ну да, мына жерде бір қойып жатыр, бәріңе сәлем. От души сөйлесу бүгін, ну, аз, может, даже болмауы мүмкін. Біз от души сөйлескенді жақсы көреміз, оқушылармен по душам деп атайды. Мен кіммін вообще? Мен осы еркін стадиядың негізін қалаушымын жаңа оқушылар болсаңдар. Негізін қалаушы. Мен бір жылдан астам уже оқушыларды дайындап жүр. Еркін стадия онлайн мектебі ОБТ-ға мыңнан астам көп оқушыларды дайындады. Результаттар өте мықты. Өте көп тегін сабақтар өткіземіз, көп зат жасаймыз. Біз кімбіз вообще, да? Сендерге қазір кеңес айтатын, бір ай қалғанда ОБТ-да не істеу керек екендігін, неге мен тыңдау керек? Просто өзімнің бэкграундымды айта кетейін. Таныстыру үшін да мен Алматы қаласындамын. Вообще біздің офис Алматы қаласында Еркін стадияның. Мен Жәутіков атындағы физика математика мектеп-интернатын бітірдім. Алтын белгіге ОБТ-дан жоғары балл алдым. ОБТ озат деген медаль алдым даже. Содан кейін Назарбаев университетіне түстім. Назарбаев университетін қызыл дипломмен аяқтадым. University College London магистратураға болашақпен былтыр түсіп, былтыр оқып қайтып келдім. Қазір құрылыс мамандығы бойынша, проектировщик мамандығы бойынша жұмыс істеймін. Мен қысқаша айтып бердім. Мен жай мақтанып отқан жоқпын. Не үшін бұны айтып отырмын? Мен пока осы уақытта там өзім ОБТ тапсырдым, сосын Назарбаев университетіне экзамендерге тапсырдым. Назарбаев университетінде қызыл диплом алу үшін экзамендер көп тапсырдым. Ол жерде көшіру деген понятие жоқ.
экзамен. Содан кейін болашаққа подавать еттім, иә, программасын шетелде оқушы. Сосын сол шетелде көптеген экзамен болды. Вот сол экзаменнің барлығынан мен түрді сүрінбей өттім. Міне, вот қызыл диплом алып келдім, distinction деген сертификат алдым сол UCL-дан. Ерекше диплом деп аталады. Сол ОБТ-дан да өзім жоғары балл алдым. Вот осы жетістіктерге қалай жеттім? Мен ОБТ-ның алдындағы сендерден қазір сендердің алдарында бір не тұр ғой, осындай белес. Вот сол сияқты менің алдымда өте көп белестер тұрды, экзамендер. Вот соның бәрімен қалай күресіп шықтым? Вот соны сендерге айтып бергім келеді. Қалай дайындалу керек, қалай нервничтетпеу керек, қалай вот өзіңді психологически устойчиво ұстау керек. Вот сол жайлы айтып беру үшін мен мына эфирге кіріп отырмын. Вот солай, менде опыт өте үлкен экзамен тапсырудан, так что менің айтқан тілімді алсаңдар, көп алыста. Алысқа барасың, короче. Бірінші, менің опытым мынаны көрсетеді. Дайындық өте маңызды. Дайындалмасаң, менің любимый фразам бар, Бенджамин Франклиннің. Мен неге болсын айта беремін. Мен өзім даже Инстаграмда да айтам. Әрбір осы тікелей эфирге өткенде де айттым. By failing to prepare, you prepare to fail дейтін сөз бар. Дайындық кезінде құласаң, құлауға дайындалып жатсың деген сөз. Дайындық өте маңызды. Дайындықсыз барып мен жоғары балл аламын деген ойды вообще естен шығарып тастау керек. Сен дайынсыз болып барсаң, сәл да, типа, мен в принципе 80% білем ғой деп барсаң, ана жаққа барып құлап қаласың. Неліктен? Себебі бұл психологический эффект. Типа, блин, мен 20%-ын оқымадым ғой, сол сұрақтар келіп қалсашы. Содан кейін экзаменде отырған кезде ОБТ-да сол сұрақ келіп қалса, масқара не істеймін деген сияқты уайымдар көп болады. Ол барлық психологический сендерге әсерін тигізеді. Вот сол үшін 100% дайын болуға тырысу керек. Ал бір ай қалған кезде қалай 100% дайын боласыңдар? Жүйелі дайындық. Системная подготовка орысында. Немесе ағылшынша systematic approach for preparing to an exam деп ағылшын тілін мақтап қой. Жүйелі түрде дайындалу керек. Жүйелі түрде деген не? Қазір сендер бір ай бұрын барлығын по полкам расставить етулерің керек. Вот менде мынандай тақырыптар бар, мен білмейтін. Мынандай тақырыптар бар, маған қайталау керек. Мынандай сұрақтарды, что-то проблемны болып жатыр. Бәрін расписать еттің. Бір айлық күнтізбе өзің үшін создавать етіп алуың керек. Мен мына күні мынаны өтем. Мынандай бар ғой. Тоже бір кісіден сұраған екен, егер менің бір күн уақытым болса, немесе там, допустим, бір жылда бір затты орындауға, мен уақытымның 90% планировать етуге жұмсаймын да, қалған 10%-ында еңбек етемін деп. Солай, лучше қазір бір күн, екі күн, үш күн потеряйтесе, да, но бірінші анықтан бері өздерің слабый месталарың қай жер. Содан кейін сол слабый месталарды бір ай бойы қалай докручивать етемін, вот соны распределять етіп қойыңдар бір ай уақытта. Екіншіден, жүйелі дайындық деген ол не? Ол дейтін, мысалы, бір пәннен, физикадан, ОБТ-да келетін барлық тақырыптарды жазу керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, там, 7 сыныптан 11 сыныпқа шейін келетін тақырыптарды. Содан кейін соның барлығыне птичка қой, наны білем, өтіп, білмесең оқып шығу қажет. Хорошо, да? Вот осы жүйелі дайындық деген. Егер жүйесіз дайындалатын болсаңдар, ол ал дейтін, по-моему, өте көп әсерін тигізбейді. Осы сөзімді есте сақтаңдар. Так, оқушылар, былай істейік. Мен қазір біздің курс жайлы айтып беремін. И неліктен біздің курсқа қатыссаңдар, жүйелі дайындықты ала аласыңдар. Не үшін сендерге вот планировать ету мен бастарыңды құртудың қажеті жоқ, ойланудың там, типа, мен ертең не істеймін оны. Біздің курсқа қатысқандар үшін біз сол бір айын полностью планировать етіп береміз. Сендер просто міндеттерің соны сіміріп бойларыңа, ойларыңа жаттап алу болды. ОБТ-ға келетін барлық тақырыптарды кезекпен кезек әдемілеп тұрып үйретеміз. Әр тақырыпқа практика жасатамыз, есеп шығартамыз. Келетін сұрақтардың барлығын сендерге береміз. Сендер просто соны үйрене берулерің керек. Біз өте жүйелі түрде дайындаймыз. Қазір көресіңдер неліктен екен. Басқа, егер сендер басқа бір онлайн курстарға қатысып көрген болсаңдар, немесе вообще басқа курсқа қатысып көрген болсаңдар, салыстырып көріңдерші біздің осы подходты оқуға. И сосын өздеріңіз шешіңдер, да? Тағы да қайталап айтам, ертеңгі 30 000 теңгелік олимпиадаға қатысатын оқушылар және тестті біз беретін, да, тегін тестілеуді біздің сайттан өтуді қалай алуға болатынын білгісі келетін оқушылар мына видеоны до конца көру керек. Себебі осы видеоның аяғында көрсетемін мен. Біздің өзіміздің бір жеке Telegram канал бар. Новый Telegram канал. Сол жерге атауын көрсетемін. Сол жерге қалай біз, короче,
қалай сол олимпиадаға қатысу керек, соның бәрін айтады. Тока аяғында. Пока мен қазір біздің курсқа қалай қатысқысы келетін оқушыларды айтып келеді. Вот қараңдаршы оқушылар, Нұрғазы ағайды жаңа ұнат сабағы өткенін көрдіңдер ғой. Егер Нұрғазы ағайдың сабағы ұнаған болса, иә, мына жерде N деген әріпті жазыңдаршы, көрейік. Нұрғазының бас әріппен жазсаңдар вообще тема, да? Күшті болса күшті ағай анамнау деп айтыңдар. Нұрғазы ағайды бізді оқушылар өте қатты жақсы көреді. Бізде қазіргі айда 88 оқушы оқып жатыр. 88 оқушы бір моментте. И Нұрғазы ағайды өте қатты жақсы көреді. Себебі өз ісінің маманы. Жаңа да өздерің байқап отқан шығарсыздар, там мылжыңдап отырмайды, мынау емес. Резко түсіндіреді. Вот солай. А вот егер біздің курсқа қатыссаңдар, вот мына жерде эндер шығып жатыр, да. Біздің курсқа қатыссаңдар, вот Нұрғазы ағаймен жеке жұмыс істей аласыңдар. Давайте қазір мен мына жерден біздің экранға қояйын. Мен мына OBS деген программаны қосып үйреніп алдым. 25 мамыр күні бізде курс басталады. 25 мамыр күні қандай курс? Ол физика 3.0 деп аталады. 25 мамыр келесі апта уже, да? Тек қана физика емес, математика, матсауаттылық және химия пәндерінен 3 пәннен 4 пәннен физика, математика, матсауаттылық, химия 4 пәннен курстар болады. Барлығының системасы, схемасы бірдей. И так что қазір мен физика жайлы айтқан заттардың барлығы сендердің химияларыңа да әсерін тигізеді. Мына жерден сендер не көріп тұрсыңдар? Так, өшірейін. Нөмір көріп тұрсыңдар. Мен 777 220 жетпіс 44. Біз кеше 16 күні айтып едік және біздің қазіргі айда оқып жүрген оқушыларға уже скидкамен көп орындар жабық. Так что қазір мен тағы да скидкалар беремін. Вот солармен тіркеліп үлгерсеңдер, вот мен ана нөмірді даже экранға шығарып қояйыншы. Дайындап қойдым былай. Мына бір бұрышта көріп тұрсыңдар да, менің суретімнің астында жылжыталам ба жоғары? Вот жылжыталады екен. 224-7244. Осы нөмір Еркебұлан ағайдың нөмірі. WhatsApp-қа жазуларына болады. Каспи нөміріне, Билайнға, Кивиға ақша жіберіп, курстан орындарды қазір алып алуға болады. Орындар шектеулі, біз көп оқушымен жұмыс істей алмаймыз. Жаңа айттым ғой, физиканың 88 оқушы, білем, 100-ден артық қабылдамаймыз біз. И плюс еще скидкалар аз. Так, ең бірінші біздің курсқа қатысқандар не алады? Мен экранға назарларымды аударып отырмын, мен жазып отырған бірінші 12 сабақ. Ол мейлі физикадан болсын, мейлі ол математика болсын, химия болсын. Бұл видео сабақтар алдын ала сендерге түсіріліп жіберіледі. Видео сабақ. Ол сабақтарды қалай көресіңдер? Ну, YouTube-қа ағайларын жазып қойдым, мына жерде нашар жазып отырмын. Қазір біздің сайтты көрсетейін. Біздің оқушылардың сабақтарды қалай көретінін көрсетейін. Міне, физика біздің сайтта бар. Бұл сайтқа сендерге таныстырам. Біздің нұсқалар да осы жерде, кстати. Міне, физика 1.0 дегенді бассам, мына жерде курс сабақтары деген тұр. Сабақтарды бассам, оқушылар міне. Мынаны сендерге бұл доступ жабық тұр. Даже қазір көресіңдер, кіріп даже сайтқа кіріп көрсеңдер, доступ ашылмайды. Мына сабақтарды көре алмайсыңдар. Қараңдар, жаңа мен айттым ғой, жүйелі түрде үйретеміз деп. Қараңдар, бірінші даже саяхат жоспар дейтін сабақ бар, біз түсіндіреміз оқушыларға бағдарламаны, расписанияны, бізбен қалай жұмыс істеуге болады. Бірінші сабақ кинематика, астына қарасаңдар үй жұмысы шешілуі дейді. Келесі кинематика екінші бөлім. Сендер бұл сабақтың дененің вертикаль, горизонталь бұрыш жасай лақтырған дененің және шеңбер бойымен бір қалыпты қозғалыспен танысатын боласыңдар. Дәл сол динамика, вот импульс пен энергияны сақталу, статистика, ұбытға керекті сабақтардың барлығы осылай список болып тұрады. Бұның барлығы сендерге өткізіледі, егер біздің курсқа жазылсаңдар. 12 сабақ. Бұл 12 сабақ, мысалы, аптасына 3 реттен болып тұрады ғой, солай есептелген. Понедельник, там, среда, пятница күндері болып тұрады. Екінші, әр сабақтан соң үй жұмысы беріледі сендерге. Үй жұмысы. Так, но мен жазып үйренбедім. Тоже, әр сабақтан кейін берілген үшін ол аптасына 12 рет болады. 12 үй жұмысы. Жаңа байқасаңдар міне, әр сабақтан кейін кинематика астында үй жұмысы. Кинематика 1.0. Бір деп тұр, иә? Вот скачать етіп аласыңдар, шығарасыңдар, PDF форматында өте әдемі болып тұрады. Міне. Есептердің жауабын қай жерге жіберу керек, почта, нөмір, короче, өте жүйелі түрде жасалған, барлығы өте әдемі. Үшінші. Енді мынандай момент. Мына сабақтар сендерге алдын ала жіберілді ғой. Сендер мұғалімнен сұрақтарың болуы мүмкін. Немесе үй жұмысына байланысты сұрақтарың болуы мүмкін. Сол үшін сендерде аптасына 3 рет, значит, бір айда 12 рет тікелей эфир болып отырады. Жаңа понедельник, среда, пятница күндері сендерде сабақ дедім, алдын ала жіберілетін. Енді қазір вторник, четверг,
суббота күні, значит, сендерде сабақ болмайды, сендер тікелей эфирге кіріп отырасыңдар. Бұл жерде сендер тікелей эфирде не істейсіңдер? Бұл жерде сендер, во-первых, үй жұмысын талдайсыңдар, талдау. Сұраққа жауап аласыңдар. И какой-то бір есептерің болса, Нұрғазағайдан сұрайсыңдар, вот сол жерде барлығы шешіледі. Вот мысалы, мына жерде байқасаңдар, кинематика екіден екінші сабақтан кейін үй жұмысын талдау деп тұр. Бұл жерде тек қана үй жұмысын талдап, сұрақтарына жауап алған. Динамика үй жұмысы бар. Содан кейін мына жерде үй жұмысын талдау келесі сабақ. Солай қарасаңдар, қанша сабақ? 24 сабақ есептейсіңдер. Себебі 1, 1,5, 2, 2,5, 9, 9,5, 10, 10,5, 11, 11,5, 12, 12,5 и 24 сабақ в общем. Ойландаш? И бұның барлығы бір айда өтілетін зат. Бұл 24 сабақ. Мен мына жерде көрінбей тұрған шығар, мен мына жерге жазып отырмын. А, суретінің астында қалды. 24 сабақ. Хорошо, келесі, келесі. Біздің үй жұмыстарынан бөлек сендерге бізге практиканы көп болғаны маңызды. Бізге оқушылар айтты, біз көбірек есеп шығарайықшы. Бізге теориялар көп ұнамайды деп. Сол үшін қазір мына жерге қайтып келейін. 4-ші. 4-ші. Біреулер бұл әлі соңы емес. Бұл әлі соңы емес дейтін біреулер бар. Тест. Блин, мынау ыңғайсыз екен жазған. Қазір сәл-сәл 1 секунд. Оп. 12 тест. Бұл ОБТ-ның ең соңғы базасынан келген сұрақтар, и вот сол сұрақтарға байланысты біздің сайтқа тесттер толтырып қойдық. Мысалы, жаңа физика 1.0 дегенге кірдік. Ішіне кірсек, курс сабақтары деген тұр, жаңа сабақтар тұрады. И тесттер. Қарасаңдар, нұсқалар. И рейтинг деп тұр. Соны бассаңдар, оқушылар қанша балл алғанын көрсетіп тұр. Мысалы, Назгүл Төлебай біздің оқушы. 1-ші сәуір күні тапсырған екен 30 балл алды. Ақ ниет 29 балл алды. Вот осылай көріп оқисыңдар. Мына 1-ші айда бізде 40 оқушы еді. Бұл еркін 1.0. Қазір қараңдаршы. Физика 2.0-де тесттер міне 1-ші нұсқада қанша адам тапсырған? Біздің курсқа 75. Ну, значит, қалған бір 10 шақтысы тапсырмаған ғой бұл тестті. Ну-ка көрейікші, мына 6-ші нұсқаны қанша оқушы тапсырған? 68. Ну, кейбірлері үй жұмысын орындамайды, кстати. Осыған байланысты қазір мен бір айтарым бар. Үй жұмысын орындамайтындармен біз қалай жұмыс істейміз. И вот, рейтингті мен босқа көрсетіп отқан жоқпын. 5-ші, біз осы үй жұмыстары және тесттерді тексереміз де общий рейтинг жасаймыз. Рейтинг. Ол рейтинг деген не? Мысалы, үй жұмысынан бір 10 балл алып жүрсің, екі үй жұмысынан 20 балл. Біздің тесттерден де сөйтіп, и анықтаймыз, кім бірінші орында келе жатыр. Кім екінші орында, кім үшінші орында келе жатыр. Бірінші орын алғанға, екінші орын алғанға, үшінші орын алғанда айдың соңында біз сыйлық береміз. Ақшалай сыйлық болуы мүмкін. Білесіңдер, керемет сыйлықтар. Мысалы, мен бүгін жақсылап көрсетуді шештім. Міне, WhatsApp-та біздің группа бар, еркін физика 2.0. Біздің айдың апай, мұғалімнің көмекшісі, сендердің қатыссаңдар, сендердің жұмыс істейді, бізге рейтинг жіберіп отырады. Міне, мысалы, 10 үй жұмысының, жоқ, 11-ші үй жұмысының балдарын шығарған, оказывается, 20 сұрақ болған екен, Адина 20-ның 20-сына жауап берген. Дәл сол сияқты бізде рейтингтар шығарып отырады, и үй жұмысын тексеріп отырады. Қарандаш, тексергенде де қалай? Мысалы, Асхат дейді, оказывается, 11-ші үй жұмысының 11-ші сұрағына жауап бермеген, 0 балл алған. Сол үшін 19 балл. Вот сол сияқты, әр сұрақтан үй жұмысынан сендер қайсысына дұрыс жауап бермедің, қайсысы қате жауап бердің, сөйтіп шешілуін алып отырасыңдар. Бірде шеше ағаймен бірге оны шешесіңдер, еще рейтингқа кіресіңдер, рейтингті алып отырасыңдар. 6-ші. 6-ші, біз ОБТ кеңестері дейтін базамыз бар. Оны мен бір рет уже жібердім. Ең бірінші күні қатысқан оқушыларға. Алмай қалған оқушылар бар. Мына жерге жазыңдар, мен алмай қалдым деп. Алмай қалсаңдар, по-моему, бермеймін уже. Бірақ бүгін до конца көрсеңдер, басқа сыйлық аласыңдар сендер. Әр күні бізде әртүрлі сыйлықтар алып жатыр. Бұл базада менің мастер-классым бар. Короче, бізде бұндай видеолар өте көп, тоже көрсетсем болады. Мен қазір таба алсам, оқушыларға жіберіп отырамыз. Так, мышка. Мысалы, осы физика оқушыларына жібердім бе екен, мына жерден поиск жасап көрейінші. Мастер-класс деп жазайын. Менің 1200 теңгеден сатып жүрген 1,5 сағаттық мастер-классты мен жіберіппін. 2-ші май күні осы айдың басында. Мынаның кейбіреуін, кстати, сендерге де жібердім.
мен оқушыларым бұны ең бірінші алады. Мысалы, вот Мағжанның Синьхуа университетінің түлегі ОБТ-ға қажетті 3 құпиямен бөліседі. Менің антихрупкость жаттаудағы ассоциация, қателесу неге жаман деген видео, 100 күнде 100 балл дейтін менің мастер-классым. Және бұл тек қана біреу емес. Мысалы, тағы да қашан алды біздің оқушылар? Нұрболат деген ағайдан алған. Қазір бар ма екен? Вот мен тағы да жібердім. Бұны мен 15 май күні жібердім. Кезінде осыдан 10 күн бұрын. Бұл жерде Нұрболат Базарбек былай мынандай видеосы бар оның, Нұрболат ағайдың. Алдыңғы 5 жыл сенің болашағыңның 80% анықтайды дейді. Бұл Шотландия мемлекетінде болашақ бағдарламасы бойынша электрик мамандығында оқыған, қазір Теңгешевройлда жұмыс істейтін өте білікті адамдар. Айдана Тілеукен, Мирас Мақсұт дейтін біздің партнерлардың бәрінің сабақтары. Осының бәрін сендерге жібереміз. Егер біздің курсқа қатыссаңдар, конечно. Қатыспағандар өткенде 3 сабағын ғана осының алды. И біздің сабақтар сақталады. О, аяғына келе жатыр. Сабақтар сақталады. Скоро бағасын айтамын. Жазылыңдар. Бұндай бағаны таппайсыңдар. И болашақта қымбаттайды бұл баға. Егер 10 сынып оқушылар болсаңдар, сендерге бірақ кеңесім, лучше қазір алыңдар. Лучше жүйелі түрде қазір бізбен дайындалыңдар, чем жүйесіз басқалармен, да? Так, мен не көрсеттім? Сабақтардың бәрі сақталады дедім. Вот міне, мына жерде сақталады. Сақталады. Сендер ОБТ тапсырғанша шейін көре аласыңдар. Мейлі ол химия пәні болсын, вот міне, химия 2.0 курс сабақтары барлығы сақталады. Алкандар, алкендер, анау көмірсутектер, спирттер, анау мынау барлығы қатемен жұмыс, міне, үй жұмысы. Қарындаш, бір химияның өзінде уже 9-18 сабақ өтіліп жатады бір айдың ішінде. Бірақ 20 күннің ішінде примерно. Солай тесттер барлығы үй жұмысы сақталып, оқи берулеріне болады. Короче, енді мына зат сендердің оқығандарын қалаймын. Біз еркін стадия дейтін, вообще еркін оқушылар дейтін концепция. Шетелде оқыған адамдарымыз ғой, мен де, жаңағы Нұрболат ағай, Еркебұлан ағайлардың да Назарбаев университетінің түлегі. Қазір IT-де, магистратурада оқып жүр. Біз, короче, осындай еркін оқушы дейтін концепцияны ойлап таптық. Еркін оқушылар дейтін шетелде оқушылардың барлығы еркін. Еркін білім беріледі. Ол жайлы естіше біздің курсқа қатыссаңдар айтып беремін, түсінікті қылдырып. Біз мынандай бір сообщество болғанын қалаймыз. Бір отбасы, бір тобыр адамдардың бір-біріне әрқашан көмектесетін. Мысалы, біздің еркін стадияда мынандай бір телеграмды жақында аштық. Еркін стадия graduates деп. Біздің 166 дейді, біз жақында ғана аштық, бәрі кіріп үлгерген жоқ. На самом деле 500 оқушы болу керек. Бұл еркін стадияның түлектері мен оқушылары. Сендер кірсеңдер, бұл телеграм каналға кіресіңдер. Бұл не деген сөз? Бұл жердегі оқушылар бір-біріне көмектеседі, сұрақтар қояды, жауап береді, ертең оқуға түссе бір-бірін іздейді. Мысалы, біз Алматыдамыз. Ертең Алматыға келген оқушыларды біз міндетті түрде жинаймыз, Алматыда кездесу өтеміз. Мен кеше домбырамен, гитарамен өлең айттым, бірге айтып, гитарамен өлең айтамыз, бәлкім тауға шығамыз. Іше бір-бірімізге көмектесеміз, болашақта жұмыс табуға да көмектесеміз. Осындай бір қоғам, бір-бірімізбен қарым-қатынасты ұстап тұрғымыз келеді. Вот солай, осы қоғамға кіруге тырысыңдар. Білем, сендер қалайсыңдар бізбен бірге болғандарыңды. Бірақ ақшаларың жоқ болуы мүмкін, қазір бағасына қарай келеміз. Сендер осы видеоны ата-аналарыңа көрсетіңдер. Вот осындай мықты адамдар оқуым келеді деп. Бәлкім олар сендерге төлеп береді. Чем олар гранттарыңды ОБТ-дан аз балл алып, грантқа ақша төлегенше лучше қазір дайындалғандарың артық. Бір айда дайындалу мүмкін зат. Бағасына көрейікші. Негізі біздің бір айлық курстың бағасы осының барлығы. Қараңыз, көп зат береміз, иә. И там мұғалімдердің зарплатасы бар, жаңағы партнерларға беретініміз бар, сайттың жұмысы бар, үй жұмысын тексеретін мұғалімнің көмекшісі бәріне төлегенде біздің курстың бағасы 12,000 теңгеге шығады. Ну енді олардың зарплатасы плюс еще біздің түсетін пайда барлығы да 12,000 теңге бір айлық курс тек қана там физикаға немесе тек қана математикаға мына теңге. Бұл бір айға ғана. Бір айға. Но. Біз кеше скидка жасадық, айттық ең алғашқы 10 оқушыға 6000 теңге деп. Даже кеше 2-3 орын болды, там физикадан, математикадан, химиядан бүгін жаңа Еркебұлан ағай бітті деп. Бізде уже 6000 теңгелік орындар жоқ, барлық орындар 7000 теңгеден. 7000 теңге, еще барлық емес, бұл 15 оқушыға ғана. 15 оқушыға. 15 оқушы, значит, 7000 теңгеге тіркеле алады. Енді мынаны қараңдар. 12000 теңге ол бір айлық курс да, бірақ біздің курстардың барлығы 2 айда өтілетіндей қылдырып жасалған. Мысалы, физиканың бүкіл материалын ОБТ-ға жетті. Бір айда өту невозможно, там еще үй жұмысын бәрін өтіп. 2 айда өтілетін зат. Сендер бір айға ғана жазылып, 2 айдың
курстын материалын тек гана осы 7000 теңгеге ала аласыңдар 2 айға. На самом деле ол 2 ай дейтін мынау жаңағы 12000 бар, плюс еще тағы 1000 12000. Бұл 24000. Еш 24000 дегеннің материалын 15 оқушы 7000 теңгеге ала алады. 2 айға. Өлендеш, бұл қанша процент скидка екенін өздерің шеше берулеріңе болады. Кеше оқушылардан, кстати, сұрадым, басқа центрлердің бағасы қалай деп. Ойландар. Біреулер 100000 теңге деген баға сұрайды. Жатып оқисың дейді. Біреу 30000, 40000. Сендер де айтып көріңдерші, көрген басқа центрлердің там достық центр дейтіндер. Біз 7000 теңгеге 15 оқушы ғана 2 ай физиканың полный курсын береміз. Оның бірінші айын, бір айын бірге кәдімгіше өтеміз. Мына жердегі үй жұмысы, тест, орнына рейтинг жасап, рейтингтағы бірінші орындағыларға сыйлық беріп, бірақ екінші айы плюс бір айы, екінші ай, да, оқып үлгермейтін. Оның просто біздің қазіргі өтіп жатқан оқушылар бар ғой, сол материалына досты аша саламыз. Міне, жаңағы біз сайтта көрсеттім ғой, мына біреу. Мысалы, физика, міне, еркіндіктен. Мына жердегі материалдың барлығын просто сендерге ашамын. Сендер бос уақыттарында бір айда барлығын көріп шығасыңдар болды. Сабақтар ұзақ емес. Там міне 50 минуттан, 1 сағаттан и, по-моему, ұбытыға шейін там 1-2 күнде, даже таңертеңнен кешке шейін отырсаңдар, 2 айдың материалын көріп үйреніп шыға аласыңдар. Главное, чтобы мына жүйелі подход болса болды. Барлығы жүйелі түрде. Қай сабақтан кейін қай сабақ, қандай тақырып ұмытылып кетпейтінді, типа ұбытыға қажетті тақырып ұмытылып кетпейтіндей бәрін оқып шықсаңдар маңызды. Вот сол барлығын біз сендерге береміз. 7000 теңге. Келесі оқушылар уже 8000 теңгеге тіркеледі. 8000 теңге, 8000 теңге. Одан кейінгі оқушылар 9000 теңгеге тіркеледі. 8000 теңгеден 20 оқушы. Да? 9000 теңгеден 30 оқушы тіркеледі. Қалғандары уже 12000 теңгеге тіркеледі. Біз не үшін қымбаттатып жатырық? Барған сайын себебі біз оқушылардың саны көп болғанын қаламаймыз. Кеше 6000-нан орын болып еді. Даже біз 7000-нан бірнеше оқушы тіркеп қойдық. Сонда да 15 оқушыға мүмкіндік беріп жатырық. Сендерге бірінші рет хабарлағаным үшін. Себебі бізде оқушылар қазіргі оқушы отқан 88 оқушы бар дедім, тағы да бір көрсетейінші. Мысалы, міне, физика қазіргі оқып жатқан оқушылардың саны мына жерде көре аласыңдар. Міне 92 адам отыр группада, оның 1 2 3 4-теуі біз мұғалім, қалған 88 оқушы. Так, ең астына түсейік. Міне бүгін today деп тұр. Еркеулан ағай айтып еді, екінші айға тіркелем деушілер болса, жеке жазыңдар деп. Олар уже тіркеліп тастады. И Айдын апай жаңа үй жұмысының нәтижесін жіберген екен. Так что дәл қазір тіркелеміз. Нөмір мына жерде тұр, менің астымда шығар, иә. 777-224-7844. Бірінші болып тіркелуге тырысыңдар. Плюс еще жаңа айттым, математика бар, физика бар, химия, матсауаттылық бар. Екеуіне де тіркелем дейтіндерің болса, дәл осы сияқты. Барлығы дәл осы сияқты. Расписание. Кстати, расписанияны бір көрсетейінші, менде мына жерде тұр. Матсауаттылықтың расписаниясы, там физиканың сәл басқаша болады. Міне, 3-ші апта, осы аптаның расписаниясы, міне, былай оқушыларда. Понедельник, вторник, среда. Бүгін міне 20 нешесі бүгін? 23-ші. Оқушыларда міне сабақ болады сағат 20-да. Еще практикалық сабақ, лайв, сұрақтар қойылатын уақыт, нұсқа тапсыру, тест, үй жұмысын тапсыру барлығы тұрады. Міне келесі апта уже 27-сі мат сауаттылық бітеді. Да? Но параллельно еще екінші ай басталып кетеді, 25-і күні понедельник бізде. Вот солай. Но мен өзім. Так, короче, кеттік. Ары қарай жалғастырайын. Егер екі курсқа бірден қатысам деушілерің болса, вот тоже скидка алуларына болады. Ол мынандай. Мысалы, қазір 7000-нан тіркелу ғой. 7000-нан тіркелу. Егер математика, матем, плюс физикаға қатыссаңдар, екеуіне де қатыссам десеңдер, онда математикаға 7000 емес, 6000 төлейсіңдер. Физикаға 6000 төлейсіңдер. Екеуіне сонда 12000. Содан кейін дәл сол сияқты. Там матсауаттылық пен математика, матсауаттылық пен физика төлейсіңдер, 1000 теңгеге арзанырақ төлеулеріне болады. 6000, 6000 и 12000. Егер үшеуіне тіркелемін десеңдер, но енді өздерің көрдер, мен сондай мықты адам, бір айдың ішінде үшеуін бірге алып кете аламын десең, онда 5000 теңгеден тіркеліп 15000 теңгеге 3 курстың материалын 2 айдан, значит, 6 айлық материалды небәрі 15000 теңгеге алуларына болады. Осы видеоны үйдегілеріңе көрсетіңдер, бірге көріңдер менің айтып отырғанымды. Ата-аналар болсаңдар, ата-аналарыңыз, балаларға біз реально мықты білім береміз. Реально жақсы оқу болады. Өте көп материал, өте көп жұмыс істейміз, оқушыларымызбен жақсы балл алып шығу қажет.
Тек қана контролировать етсеңіз болды ата-анасы сабақта қанса оқу. Вот көрсеттім мен сендерге барлығын қалай алуға болатынын. Уже мына жерде ерке болған ағай, мына жерде, кстати, жазып отырған чатта Еркін стадиядан атанған ерке болған ағай, тіркелген оқушылар болса ерке болған ағай жазып отырыңыз. Да, орындарды біліп отырсын, азайған оқушылар болса. Бізде 15 оқушыдан, 15 оқушыдан там физикаға, математикаға, химияға, матсауаттылыққа 15 оқушыдан 7000 теңге тіркеліп қалды. Уже примерно 2-3 оқушы тіркелді деп ойлаймын. Обычно солай, біз айтсақ, сразу тіркеледі. Орын занимать етсе үшін солай. Так, енді сыйлыққа келейік, сыйлыққа да. Мен сендерге, кстати, на курсқа қатысуға прям қатты кеңес беремін. Просто біздің жаңағы қоғамның мүшесі болғандарыңды қалаймын. Сендермен жұмыс істегіміз келеді, сұрақтарыңа жауап бергіміз келеді. Бірге дос болып, бірге болашақта көмектескенімізді қалаймын. Мына бір Telegram-дағы Еркін Сади тілектері дегеннің қатарына кіргендеріңізді қалаймын. Біз мынаны қашан аштық вообще группаны? Қазір көрейік. Бір көп емес, өткен аптада аштық. Вот сол үшін 166 группаларға жіберу керек, чтобы кірсін деп. Я, міне бізде математика оқушылар қанша оқушы? Бізде қазір оқып жатқан математика 64 оқушы. Міне химия. Химиядан, кстати, бізде азырақ оқушы. Значит, мен 40 оқушы ма? Да, 38 оқушы. Химияға қатысаңдар вообще тема. Неге? Себебі аз оқушы болады и мұғалім сендермен жақсы жұмыс істей алады. Мысалы, қараңдаршы, химиядан кеше yesterday, да? Мысалы, мұғалім Інжу апай береді, керемет мұғалім. Кеше жіберіпті, химические свойства дейді, там какой-то реакциялар жіберген. Міне мұғалім оқушыларды қараңдар, арайлым жүректер, рахмет апай дейді. Бүгін тест центрдің нұсқасын талдаған оқушылармен бірге 4-ші нұсқасын тест центрдің оқушыларымен. Дәл сол сияқты біздің физика, математика, матсаулық мұғалім бәрі дәріс дейді. Мысалы, математика. Бүгін Айдын апай жазады, today ғой, да? Сайтта 11-ші нұсқа ашылды, 24.05, 12.00-ге шейін тапсырамыз, удачи. Солай, химия. Тегін марафонға қатысып жатыр оқушылар. Вот солай, достар, мынада үй жұмысын ашып қойдым. Курсқа қатысайық. Бізбен бірге жұмыс істеңдер. Бізде өте жүйелі білім беріледі. Өте жақсы жұмыс істейміз мұғалім оқушылармен. Білімді жақсы береміз. Енді сыйлыққа көшейікші, сыйлыққа. Сыйлықты сұрап отыр ғой оқушылардың барлығы. Тегін нұсқалар да сіздер керек. Ең бірінші бөлме.kz деген сайтқа кіреміз. Міне телефонмен, там Google Chrome-да ашыңдар, интернетте ашыңдар, бөлме KZ деп жазыңдар. BOLMEKZ. Сайтқа жазыңдар. Менеджерден шығайын, сендер админнің атынан кіріп отырмай. Кстати, өздерің кіріп көріп, мысалы, физика 2.0, 1.0 дегенді бассаңдар, мына жерде қараңдар. 4990 деп тұр. Бұл өтіп кеткен курс қой. Бірақ біз мына өтіп кеткен курсты 4990 емес, жаңа курсқа қатыссаңдар, там еркін физика 3.0-ге сендерге мына 2.0-дің материалын 0 теңгеге береміз. Бесплатно береміз. 4990 емес. Бесплатно аласыңдар. Бұл сендерге ашылмайды. Админнің атынан кірсем ғана ашылады. Біз сендерге доступ ашамыз. Көріп көріңдер, міне химияның ешқайсының материалы сендерге ашылмайды. Не тақырыптар өтілгені жазылып тұрады мына жерде. Но сендерге ашылмайды. Тек қана төлеген оқушыларға ғана доступ ашылады бұл жерге. Осы сайтқа кіріңдер. Сайтқа кірсеңдер, ең астында ОБТ тесттері деген тұрады. Сол ОБТ тесттері дегенді басыңдар. Математика, физика, матсауаттылық, химия, Қазақстан тарихы. Әр тақырыптан қараңдар, қанша тесттерден ашылып тұр. Матсауаттылық, математика, физика. Бұны толықтырып отырамыз. Анда-санда да оқушылардың, біздің уже оқушылардың тапсырып кеткен тесттерін кейде береміз. Солай, мына жерге тапсырыңдар, кіріңдер, осы жерде сендерге көп нұсқа болады. И дополнительно может қазір сендерге көрсетемін бір Telegram каналды. Сол жерге кірсеңдер, дополнительно тағы да нұсқалар береміз. Бұл біздің сайтқа кіріп тапсыру. Кстати, тапсыру үшін тіркелу керек. Иә, тіркелу деген там просто мына жерде тіркелу деген кнопканы басыңдар, жоғарғы оң жақ бұрышта тұратын аты жөндерің құпия сөз жазып, там парольдер создавать етіп кіріңдер, сол жерде сендер көре аласыңдар. Басқа оқушылардың рейтингін көре аласыңдар. Басқа оқушылар қанша балл алып жатқанын, мысалы, қазір админнің атынан кринж. Міне 90 адам тапсырған екен, ананы Ера, Ерка, Қайсар, Төлегенов қанша балл. Салыстырып көріңдер, сендермен қатар оқушылар қанша балл алып жатыр, да? Примерно көрілетін болады. Енді ертеңгі болатын олимпиада. До конца күткендерің осы жерден молодцы. Telegram скачать етеміз. Бәріміз Telegram скачать етеміз. Telegram-да Еркін _ лид дегенді іздесеңдер, сол группаға, каналға подписаться етеміз. Мына жерде 174 оқушы уже жазылған, ол кеш бірінші күнгі жазылған оқушылар. Осы жерге подписаться етеміз. Мына жерге сендерге
ертеңгі олимпиаданың ссылкасын жібереміз. Ссылка арқылы өтесіңдер, сол жерден тест тапсырасыңдар, и тесттен бірінші орын алған оқушыларға сыйлықтар береміз таратып. Иә? Мына жерге барлығын әдемілеп жазамыз, видео инструкция жіберем даже. И вот, осы жерге жазыңдар. Telegram-ға кіріп, search-қа жазыңдар еркін. Кстати, біздің еркін стадионның өзінің міне несі бар. ОБТ, НТ, ОБТ 2020. Еркін стадий десеңдер шығады. Немесе мына жерде Еркеш деп жазып қойыпты. Еркебан ағайдың телеграм каналы болған. Вот былай жазып көріңдер. YERQESH деп, Еркеш. Осыған тіркеліңдер. Бұл жерде жаңалықтар болып тұрады. 3300 подписчик. Еще нұсқалар салып отырамыз. Мына жерге жазыңдар. Ағылшынша еркін деп жазыңдар. Нижнее подчеркивание. Лид деп. Сонда мына канал шығады. А бұл емес бір суперскай, а бұл біздің тестовый ғой. Еркін лид десеңдер, мынау шығады. 174 адамы бар. Вот осы жерге кіріңдер и все. Мына жерде подписаться етсеңдер, осы жерге жазамыз. Дополнительный тест бұл жерге болады. Плюс еще ертеңгі олимпиаданың инструкциясы. Ертеңгі олимпиаданың уақыты қай жерде болады, қаншада болады, белгілейміз. Кстати, олимпиада 1 сағат уақыт болады. Соған дайындалып бөліп қоюларың керек. Уақыт тоже кешке қалатын шығармыз и все. Сол уақытқа кіресіңдер, сайтқа тестесі тапсырасыңдар. Қанша бүгін үлгердіңдер? 174 адам отыр. Бүгін тағы да бір 100 шақты қосатын шығар. 200-300 адам болса, соның білмеймін, будильник қойып қатысатындары 100 болуы мүмкін. Ал 100 адамның ішінде бірінші болып ақша ұтып кету оңай шаруа. Так что, курсқа тіркелеміз. Жаңағы нөмірге ақша жібердім да. Мына жерде уже Еркебан ағай жазып жатыр, байқадым. Аттарын атамай қояйын. Ну, уже тіркелген оқушылар бар. Тіркелсеңдер, міндетті түрде WhatsApp-қа чекті, ана Каспидің түсіріп жіберіңдер Еркебан ағайға. И бірге содан кейін сендерді группаға қосып жұмыс істейміз сендермен. Все, осы мен сендерге айтқым келген дүниенің барлығы осы. Бәріңе қош сау. Бүгін енді там өлең айтпай ақ қояйық, сұрақтарыңа да жауап бермей ақ қояйық. Бүгін соңғы күн. Инстаграмға, кстати, бүгінгі сабақ сақталады ма, сақталады ма деп сұрақ қойып жатыр, сақталмайды. Бір күн тұрады сақталып, да, екі күн тұрады, үш күн тұрады, бірақ удалить етеміз. Себебі мына тегін материалдарды бәрі алғанын қаламаймыз. Кстати, осы бүгінгі болып жатқан сабақты дәл қазір немесе телефонға түсіріп, өздерің инстаграмдарыңа салып, сторияларыңа бізді белгілеп қойсаңдар, собачка еркін стадий дейтін біздің инстаграм парақша, біз сендерге өте қатты доволен боламыз, рахметіміз сол болады. И сендерді репост жасаймыз. Кешеден бері репост жасап жатырмыз ғой. Жасамағандарыңыз болса, ренжімеңдер, жасаймыз. Бәрін жасауға тырысамыз. Сол Нұрғазы ағай, егер осында болсаң, эфирді өшіре сал. Осы жерден сабақты аяқтайық. Бәріңе қош сау.